Бізді қолдайтын, әрі түсінетін адамдар көп дейді Бишімбаевтың атанасы. Бұрынғы министр Қондық Бишімбаевтың атанасы ресейлік псевдоблогер Наталья Грейске сұхбат берді. Бишімбаевтың анасы Альмира Бишімбаева олын ана ретінде қолынан келгенше қорғап жүргенін айтып көзіне жас алды. Әрине, бұл өте ауыр трагедия. Салтанаттың атанасын түсінемін. Үйімізде үлкен трагедия. Әлеуметтік желіде негатив материал көп. Бірақ жақсы адамдар да көп. Жағалауда жүрген кезінде шамамен 40 жастағы ел келіп, «Апай, сіз Қуандық Бишімбаевтың анасысыз ғой. Бекем болыңыз, біз сізді түсінеміз, сізді қолдаймыз» деді. Мұндай жағдай кез келген адамның басынан өтуі мүмкін, бірақ мұндай нәрсені ешкімге тілемеймін. Ұлымды өте қатты жақсы көремін. Ұлымызбен мақтанамыз. Бірақ осындай жағдай болып қалды. Неге бұлай болған әкесі екеуміз әлі түсіне алмадық. Ол қатал адам болған емес. Бала күнінен өзіне жауапкершілікті ала білетін адам болған. Үнемі бізге қамқор болатын. 3 жыл бұрын әкесі қатты ауырып қалған кезде дәрігер тауып емдетті. Үнемі бізге алаңдап жүреді дейді Альмира Бишімбаева. Сонымен қатар, Уәлихан Бишімбаев та ұлының ісіне қатысты пікір білдірді. Иә, ол кінәлі, ол жазалану керек. Біз үшін үлкен трагедия. Себебі салтанат та біздің отбасымыздың мүшесі. Өз қызымыздай қарайтынбыз. Олар бақытты болғысы келді. Бір-бірін жақсы көретін. Қуандықпен арасында сөзге келіспей қалатынбыз. Бірақ ешқашан қол көтерген емеспін. Бұл біздің отбасымызға жат дүние дейді Уәлихан Бишімбаев. Альмира Бишімбаева ұлы салтанатты өлтіру ой болмағанын айтады. Ең біріншіден, Қуандық та салтанатты әдей өлтіруге себеп болған жоқ. Ол салтанатты қатты жақсы көретін, ол өте мейірімді, қамқор адам. Әдейі қаскөйлікпен өлтіруі мүмкін дегенмен ана ретінде келіспеймін дейді Альмира Бишімбаева. Сонымен қатар, Альмира Бишімбаева сотта сөз болған Атаракс препараты туралы айтты. Ол дәріні салтанат үшін алды, себебі оның көңіл-күйі тұрақсыз болатын дейді Альмира Бишімбаева. Бастапқыда екеуі қосылған кезде әрине қуандық, себебі ұлымыз бақыттан бас айналып жүрді. Ол жақсы көретін байқалды. Бірақ уақыт өте келе қателескенін білдік. Қазақта жақсы әйел күйеуін төрге сүйрейді, жаман әйел еркектің басын көрге сүйрейді деген түсінік бар. Олар бір-бірін жақсы көргенмен, бірін-бірін жақсы тани алмай жатып үйленді дейді Уәлихан Бишімбаев. Альмира Бишімбаева ұлы салтанатқа үйленер алдында қандай болғанын әңгімеледі. Қуандық салтанатпен танысқанға дейін спортпен көп айналысатын, балаларына көп уақыт бөлетін. Ұлы Мансур Назарбаев университетіне грантқа түсті дейді Бишімбаева. Сондай-ақ, сұхбатта Альмира Бишімбаева салтанаттың ағасы Айтбек Амангелдімен болған жанжал туралы айтты. Оқиға 20 наурызда болған. Біз ол кезде Шымкентте едік. Түнгі 2-де Айтбек маған хабарласып, маған былапыт сөздер айтып, немереңді ұстап отырмын, салтанат қайда деді. Мен қорқып, немеремді жіберуді сұрадым. Ранияның, Бишімбаевтың қызының айтуынша, Айтбек оларды қатты қорқытып тастаған. Қуандыққа хабарластым. Ол бәрі дұрыс екенін және балаларды бөлмеге кіргізгенін айтты. Ал Айтбек үйдің астан-кестеңін шығарып, қолына ас үйдің пышағын алып, Қуандыққа шабуылдағанымыз дейді Альмира Бишімбаева. Еске салсақ, бұған дейін Альмира Бишімбаева сотта сөз сөйлеген болатын. Ол салтанат Нүкенованың өліміне қатысты мәскеулік сарапшының сараптама нәтижесінің шешімін іс материалдарына қосуды сұрады. Мен әрине заңгер емеспін, бірақ егер біздің мәскеулік сараптаманың нәтижесін қабылдамасаңыздар, менің ұлымның конституциялық құқығы бұзылады деп ойлаймын. Сондықтан сот, алқабилер, прокурорлар, жәбірленуші тараптан мені ана ретінде түсінуді сұраймын. Мұны шын жүрегімен айтып отырмын дейді Бишімбаевтың анасы. Бишімбаевтың анасының атына тіркелген 6 компания бар болып шықты. Ал әкесі Уәлихан Бишімбаев белгілі ұстаз. Бірнеше жыл әртүрлі жоғары оқу орындарында ректор болған. 2006-2007 жылдары жоғарғы оқу орындарының үздік ректоры атанған. Ғылым және техника саласындағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты. 1994-96 жылдары Қызылорда облыстық мәслихатының, 2003-2012 жылдары Оңтүстік Қазақстан облыстық мәслихатының, 2012-2016 жылдары парламент мәжілісінің депутаты болған. Уәлихан Бишімбаев атында ешқандай бизнес тіркелмеген. Бұл әулеттің кәсібін экс-министрдің анасы Альмира Нұрлыбекова басқарады. Оның атында ресми 6 бірдей компания тұр.